Әлшер, сізде сахнаны қызғану деген жоқ па? Мысалы, қандай талантты жастар? Жастардан қызғанасыз. Күшті әндері шығып жатыр. Қызғанбайсыз ба? Мен ойлаймын, ең неблагодарный жұмыс ол. Қызғану сахнадан, сахна ол менікі емес. Біз бәріміз қонақпыз. Өмірде де, сахнада да бізден де таланттар болу керек, өсу керек. Әр қашанда, әр концертте, қай қалада болсын. Мен қазір Тараз, Шымкент қалаларынан жас әншілер инстаграмма жазып, Әлшер ағасының әндеріңізді орындап шығайықшы сахнаға. Міндет түрде әр концертте шығарам жас әншілерді. Жалпы жастарды қолдайсыз, дәстүрлі түрде Алматы қаласында. Бұны неге сұрап отырмын? Өйткені аға буынның арасында да бар, орта буында да бар. Мысалы, ой деп әңгімелер бар ғой, бұл айтатын. Әңгімелер бар, бірақ сол әңгімелерге мен ешқашан қосылмаймын. Өзімнің өмірлік ұстанымым бар, өз пікірім бар. Сізге кедергі кеткендер жоқ па? Кедергі? Өнерімде? Әрине болады. Сонымен тәтті болады да. Жаталасасыз. Степ-бай-степ жеңген.